Ал Біріккен ұлттар ұйымының Сирия мәселелері жөніндегі арнайы өкілі Стаффан де Мистура Сириядағы зорлық-зомбылықты тоқтату үшін Астанада жаңа келіссөздер өтуі тиіс деп санайды. Айтуынша, Астана процесі соғысушы тараптар арасында бітімді сақтауға үлкен сеп болған. Сонымен қатар ол Женевадағы кездесудің 5-ші кезеңінен айтарлықтай нәтиже күтпейтінін жеткізді. Дегенмен 4-ші кезеңде қозғалған мәселелер осы кездесуде жалғасын табарына үмітті. Әзірге үкімет пен оппозиция делегациясы бет-бет кездесуге көшпеген, олар келіссөздің 4-ші кезеңінде келісілген уақытша үкімет құру, сайлау өткізу және конституция жасау және терроризм мен күрес мәселелерін талқылайтын болады. Астана процесінде кепіл мемлекет болған Ресей, Түркия және Иран Сириядағы жағдайды қайта жақсарту үшін жаңа қадамдар жасайды деп сенеміз. Сол үшін тезірек Астанада жаңа кездесу өткізу керек.